Құрметті журналистер қауымы, баршаңызға көптен көп рахмет. Димаштың шығармашылығына үлкен ықылас танытып, көңіл бөліп келіп жатқандарыңызға. Осына орайда айта кету керек, үлкен ауқымды шара ел болып, жұмылып, бүкіл шығармашылық адамдары бірігіп жасап жатқан Экспо көрмесінің аясындағы үлкен ауқымды шара. Осындай сәтті пайдалана отырып, осындай концерттің ұйымдастырылуына үлкен ұйытқы болған мәдениет және спорт министрлігі, соның басқасында жүрген ардақты азаматтар, қаншама уақыт бойына тынымсыз еңбектің нәтижесін амандық болса бүгін көресіздер. Енді сіздерді қызықтыратын түрлі-түрлі сұрақтар болатын болса барынша айтуға тырысамыз. Енді Атекең айтып кетті ғой, жаңағы үлкен шығармашылық қобалжу үстінде болғаннан кейін Димаш қазір соңғы дайындықтарын елеп екшеп жатыр, қасында он шақты адам жұмыс жасап жатыр. Сондықтан енді ренжімеулеріңізді сұраймыз. Мына жерде Андрей Еремин осы қойылымның басы, жаңағыдай бас қасында жүрген ардақты азаматтардың бірі, Асхат Майемеров, барлығы да шығармашылық ізденістегі осы үлкен ауқымды шараның өмірге келуіне үлкен септік болған азаматтар. Сондықтан тілектеріңізге, сұрақтарыңызға дайынбыз. Всем здравствуйте. Подготовка шла 2,5 месяца. Начиная от идейных разработок, от названия шоу, дизайна, костюмов, постановок, разработка контента, сцены. 2,5 месяца. Самая главная отличительная особенность нашего шоу – это талант и дар Димаша. И его любовь и профессионализм. Амандық болса, енді концерттің барысында көресіздер. Мұнда қазақ тілінде, ағылшын тілінде, француз тілінде, қытай тілінде әндер, қазақ тілінде әрине әндер орындалатын болады. Айта кету керек, әлемдік хиттар және қазақстандық композиторлардың, сонымен қатар Димаштың өзінің шығармасы, ресей композиторларының, батыстық композиторлардың, қытай композиторларының әндері орындалатын болады. Шетелдік жұлдыздардан дәл қазіргі уақытта мына осы жаңа айтып жатыр ғой, концерт былайша айтқан кезде шартты түрде айтатын болсақ 5 блоктан тұрады. Сол 5 блокта Димаш 5 түрлі костюм ауыстырады әрбір шыққан сайын. Енді мына Димаштың бір жағынан стиліне келіңкірейді. Мысалға біздің еліміздің опера жұлдызы Майра Мұхамедқызымен ғашықтық туралы әдемі, махаббат туралы әдемі ән айтылайын деп жатыр. Сонымен бірге Кристина Арбакайте қазір келіп, «Метел» деген атақты ән бар, сіз білесіздер. Тимур Бекмамбетовтың анау «Ирония судьбы» продолжение фильміне саундтрек болған атақты ән. Олар да кім, Кристина Арбакайте өзін бір жағынан актриса орындаушы ретінде көрсетті. Енді кішкентай кезінен ол киноларда ойнады. Сондықтан біз Димаштың бір жағынан актерлық шеберлігін көрсеткіміз келді. Кристиан екеуі бір шағын мини қойылым сияқты болады. Яғни Димаштың бойындағы актерлық шеберлікті осы әнмен, оларда бір әннің биіктігін, болмаса диапазонның кеңдігін таныту мақсат емес. Сонымен бірге Софи Элис Бекстер болады. Қазір оларды дайындап жатыр сахнаның сыртында. Және Евровижн байқауының жеңімпазы болған Ларин әнші. Осындай қонақтарымыз бар.